Бәріне сәлем, қалдарыңыз қалай? Үй жағдайында бір ингредиентпен әжімдерден құтылып, бет құрғауынан құтылып, безеулердің алдын алып, бет терісін жасартқыңыз келсе, сізге көмекке бір-ақ ингредиент қажет. Ол менің жанымдағы алоэ. Осы алоэның жапырағымен күніне 2 мезгіл бетіңізді сүртіп отыратын болсаңыз, не болмаса боянып жүрген кездегі тоналкаңыздың астына ылғалдандыратын основа ретінде пайдаланатын болсаңыз, бет терісін коллагенмен толтырып, сумен ылғалдандырып, керек емес токсиндарды бет терісінен шығарып, безеулерден құтылып, біраз уақыт жас болуға сізге жақсы септігін тигізеді. Сол үшін міндетті түрде жасаңыз.